Әдебиет оң қолым, ал кино сол қолым. Бұл бүгін ғана өмірден өткен талантты ол белгілі режиссер Сатыбалды Нарымбетовтің сөзі. Қазақ өнерінің сан саласын өзара байланыстырған азамат арасында кино әдебиет тарих жолында өзгеше сүрлеу салды. Ол отандық кинематографияға 13 туында, 15-тен аса сценарий жазған адам. Ендігіде қалың көрермен Нарымбетовті оның қолтаңбасы қалған кинофильмдермен еске алады. Бүгін жетістік әлі алда. Сол өсімге дейін, осы жасқа дейін, мен сол үлкен жетістікке жетем ба деген ниетпен кітап жазам, кітап кино түсірем. Өз айтпақшы, өмір бойы таптаурынан қашқан Сатыбалды Нарымбетов кино сүйер қауымды сапалы туындылармен байытты. Қазақ өнерін әлемдік аренада әйгіледі. Оның бір ғана «Көзімнің қарасы» фильмі жер жаһанның айтулы фестивальдерінде жүлдені қанжығаға байлап, әлем киносындағы үздік фильмдер тізіміне енген еді. Өзіме ұнамды қасиетім сенгіштігім, адамға сене білуді парыз санаймын деген азаматты бүгін аға бауыр жақындары аса қимастықпен еске алды. Сатыбалдының өнер мен әдебиеті орны жоғары. Түсінігі мол еді, ең бағалы жағы. Өзі ақ көңілі, адамгершілігі мол, ешкімге зияны жоқ, мінезі жұмсақ. Сондай жаны жайсаң жақсы. Мұндай жігіттердің кеткені қабырғамызға бататты. Айналайын інім Сатыбалды. Қош. Сатыбалды Нарымбетовтың әдебиет пен кинематографиядағы шығармашылығы қазақтың 70-80 жылға жуық тарихымен тығыз байланысты. Оның Мұстафа Шоқай, Аманат атты фильмдерінің өзі үш дәуірді қатар өрген, заманның зар мұңын, тарихтың тамырын дөп басып берген туындылар болды. Режиссердің ерекшелігі де сол. Ол өз ойын күштеп таңған жоқ. Әр фильмінің соңында көп нүкте қойып, ойланар сұрақ тастады. Алда бисмилла дейік. Алаш азаматы Әлихан Бөкейхановтың трагедиялық тағдыры. Янучкевичтің қазақ даласы жөніндегі жазбалары, сырымда тұлыдырамас. Қажығали Мұханбетқалидің 20 жылдай төртеккен үлкен романы екранға сұранып тұр. Осы тақырыптарға ғұмыр жете ме? Киногерлердің өмірі. Әзілдеп Бексұлтан Нұржекеев шайтсақ, күтумен өткен ғұмыр ғой. Оқсың арман ет, мына Кенесары Қасымов туралы, біздің қазақтың соңғы ханы туралы үлкен бір фильм түсірем деп армандап жүреді. Сценарийі дайын болатын. Міне көріңіз бұны ажал. Ол кісі енді біздің киногерлердің есінде мәңгі сақталады деп есептеймін. Қалады да. Ол біздің ағамыз ғана емес, ол кісі біздің жол басшымыз еді. Былай ұстазымыз еді. Ол кісінің алғаш киноларын мен мысалы киноға келмей тұрып көргем. Сол киноларға бір ашық сондай бір күншуақты кинолар сол бізге ұнайтын. Осы кісінің сценарийі де өте жақсы болатын. Жоғарыда Сатыбалды Нарымбетовті өмір бойы таптаурынан қашқан жазушы дегенек. Иә, сол мінезі оны өз ортасында ерекше етті. Ал сол ерекшелік Нарымбетовтің ешкімге ұқсамайтын суреткерлік әлемін қалыптастырды. Бұл әлем қалың көрерменге айрықша туындыларды сыйлады. Қалай болғанда да қазақ кино өнерінің метріне айналған азамат соңында өшпес із мол мұра қалдырып кетті.